Адам денсаулығы қашанда бірінші орында. Ол үшін ішер тамағымыз дұрыс, жұтар ауамыз таза, емдейтін дәрігердің кәсібилігі жоғары болуы тиіс. Елбасы биылғы жолдауында да осы денсаулық саласына баса мән берген еді. Дәрігерлер де бірден іске кіріскен сынды. Бүгін Алматыда жүрек қан тамырлары және әйелдердің саулығын сақтау мектеп ашылды. Енді тек емделушілерге сапалы қызмет көрсету қалды. Мемлекет қамқорлығын аяп отырған жоқ. Сапалы техника, емдеу жабдықтары бәрі бар. Бүгін шаһардағы нөмірі бірінші қалалық ауруханада жүрек дерті және әйелдердің денсаулығын сақтау мектебі ашылды. Мұнда науқастардың уақытылы ем-дом қабылдап, телефон арқылы тегін дәрігерлік кеңес алуына мүмкіндігі бар. Елбасының жолдауына байланысты әр адам ауырмайтын жол іздеу керек. Өзінің денсаулығына жауапты. Осы тұрғыда мына жаңа телефон арқылы алдын ала кеңес алу деген мен өзінің оң нәтижесін береді деген ойдамын. Бұл аурухананың өзінде былтыр 7000 науқас әйел құлантаза айығып, жүрек қан тамырлары дертіне шалдыққан 2000-ға жуық азамат ем қабылдады. Солардың бірі Жаңатай Асқаров, осыдан 3 жыл бұрын жүрек ауруына шалдыққан. Жылма-жыл тексеруден өтіп дәрігерлік кеңес алады. Енді бұл қызмет тегін болып отыр. Еліміз мінекей егемен алғаннан бері де шүкір әртүрлі осындай медициналық орталықтар ашып жатыр. Біз қазақ айтады, бірінші Құдай дейміз. Құдай дегенмен де сонан кейін баратынбыз осы медициналық жұмысшыларға барамыз. Қазіргі осы кардиология орталықтарында көрсетіп жатқан қызметтер өте зор. Бүгінде әрбір төртінші жүктілік түсікпен аяқталады. Әсіресе жастардың өз денсаулығына немқұрайлы қарауының салдарынан жатыр мойын ісігі белең алып барады. Сондықтан ауруды емдеудің жолын іздегенше ауырмаудың жолын іздеу керек, дейді гинеколог мамандар. Әйелдердің денсаулықтары жақсы болса, одан келген ұрпақтар, кішкене нәрестелер осы өмірде сау болып келеді. Өздері келсе осы біздің кабинетке, енді ол кісілерге өздеріміз қарап, қандай медициналық жәрдем керек, сол жәрдемдердің қандай түрлері бар, сол кісілерге соның бәрін айтып беріп, сол жәрдемді көрсетеміз. Бір бұл ғана емес, медицина мекемелері ашылып жатыр. Жаңа заманауи медициналық кешендер бой көтеріп келеді. Байыпты бағдарламалар нәтижесін беріп жатыр, бірақ әр азамат өз денсаулығына жауапкершілікпен қарамаса бәрі бекер. Сондықтан денсаулығына немқұрайлы қарамайтын жандар үшін 327-58-67, 327-58-64 байланыс телефондары үздіксіз қызмет етпек. Айгүл Ермахан, Ерболат Қуаныш, Ұлттық арна.